Kıymetli dergiler, biz kadar sitologiyanın mazokta kalay alu durusturun kursetiyemiz. Kadar gideyim biz mazokta nanday preparat musallığa ginekologist olsun, şitevin cilizi, endoskopistik mazokun bayağı otlay alıp biz cagamızda vozulta keptiremiz. Sütüp ozdan kiyin ozuna kraskilegende, vozulta kraskilegende biz Romanovskiy gimza degen kraskini kraskimiz. Sonda Romanovskiy gimzamanda nanday kara tüsü bop şıgadı. Bol Romanovskiy yadran kraski. Bırak eger nanday eritrosit bolatın bolsa, mazokolumuz ozlay bop kraskilegim şıgadı. Al, endi karanızda, bol mazok kraskilegende kalın bolı. Kalın bolanda kletkalar birin-birine nakladki jasaydı, mikroskoppen karaganda bizim diagnostikamızın kaçırtçısı ömün tüsüp kettirdi. Sündüğünüzde var. Sonduktan, men sizlerge kazı kalay alıdı kursetemin. Odan ki, biz budan bolay, ona Romanovskiy gimza retinde kraskilemeyimiz kletkalarda. Yende biz metod Papa Nikolaou retinde kraskilemeyimiz. Ginekologiski retinde, endoskopiski barlık mazoktarın barlığın. Ülkeni, Romanovskiy gimzamen Papa Nikolaou akraskı, bunu Papa Nikolaou akraskı, iki önüm ayırmaşılığa Romanovskiy gimza bu vodukta, osay avada fiksiyatı jasalar. Bu avada. Al Romanovskiy gimza, то есть Papa Nikolaou metodusa, bu spirtte, mazokta aldıma, sogize sarazı spreymen fiksiyemiz ekemiz. Masalığa, kazır ben olsını kursetem. Mazokta kalay duru salımızı. Osu vakte deyin alvatka mazoklarımız buna. Biz осының краскілегенде о шет жағын қараймыз. Шетінде анау слой, тонкий слойды жер қараймыз, өзі клетка көрінеді. Мына қалың жерде клетка көрінбейді. Сондықтан площадь, объем диагностики нашарлайды. Сондықтан біз енді дұрыс алуымыз керек. Мазоктарды қазір мен сіздерге көрсетемін. Мазок алған кезде егер біз эндоскопический болсын, щитовидный железа болсын, кожадан қажетін образование болсын. Любой жерден мазок аламыз да біз цитологияға, диагностикаға жібереміз. Неге цитологияға жібереміз? Өйткені цитологический диагноз тез диагноз береді, өйткені краскілеу тез болады. Мысалыға, Романовский гимза 15-20 минутта краскіленсе, Папа Николауда 15 минутта краскіленеді. Краскі уақыты 15-20 минуттан кейін біз материал дайын, диагноз қоя аламыз. Ал енді қалай дұрыс алуымыз керек? Ал осы уақытқа дейін алыватқан қалың алыватқанымыз болмайды, диагноздың качествосы төмендейді. Сондықтан мен сіздерге қазір көрсетемін. Мысалыға дәрігер и дәрігердің көмекшісі медсестра ма, мысалы дәрігер науқастан пункция жасады, щитовидный болсын, эндоскопия болсын, соны иголкамен алды да дұрыс па? Енді мен мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Материал алды, материалды міне стеклоға осылай жағамыз. Или қазіргі дейін мысалы мыналарды бар ғой, былай жағады. Болды. Мына көрсетіп тұрсыз ғой. Бұл қалың, бұл болмайды. Сондықтан біз мына екінші стеклоны алуымыз керек. Екінші стеклоны алғаннан кейін мына бірін біріне тигіземіз. Көрдіңіздер ғой. Бірін біріне тигіздікке былай қарамыз. Сонда мынандай бір жерге қалың болып жинамайды. Мына полностью расправлять етеді. Егер бізге мынау тағы да қалың болса, біз тағы да екінші тағы бір стекло алып, оны да былай жасаймыз мына. Көрдіңіздер ма? Бірін-біріне қоямыз да былай. Распределим міне. Уже егер салыстырсақ, уже жұқарды. Мысалы мынау қалыңдауы, одан кейін мынау екеуі жұқарды. Енді осыны алып қойған заматта сразу біз былай кепи тұр, спиртпен 90 градус спирт. Кеуіп кетсе болмайды. Міне, кепи тұрған алдық па? Міне, спирттен фиксация жасауымыз керек. Расстояние нормально білесіз, да? Ну, енді самое главное покрывать ету керек міне. Өйткені былай болса площадь үлкейеді. Түсіндіңіздер ғой. Міне, спирттен фиксация еттік па? Спиртпен фиксация мен воздух. Мынау ауада фиксация. Ауада фиксация жасаған кезде бұл только Романовский гимза, мынандай қара краскамен краскіленеді. Ал мынандай воздух спирттен фиксация, мынандай Романовский гимза. Ой, Папа Николаудың методы окраскамен краскіленеді, клетканың өзі сол күйінде сақталады. Сондықтан
мына мен мына краска мен ауада мен арамаласты мен папа деген салсырсак мынанын диагностикасы өтө жакшы клетка өткөн сол кийинде сакталат ал мынада клетка синеди и мазок толстый ол болмайт так кандай сурактарыңыз бар так тагы да көрсөтөйүн ба тагы да көрсөтүңүз иә так мына дарыгер дарыгер мисалга биопсияны алды ма Дегер биопсияда шприцта алатты мисалыга стеклого спреймен жагат былай мына стеклого материал салды енді дәрігер шприц қолында тұр мына стеклоны көмекшісіне береді то есть медсестраға береді түсіндіңдер ма өйткені мына қолында шприц мына қолда больныйды көріп отыр сондықтан бұны көмекші салады медсестра екінші стеклоны алады да мына бірін біріне тигізеді қараңыздар мына жерге көрсетейін иә болды енді сонымен медленно осылай расправить етесіздер де сразу спиртпен фиксируете жатасыз міне то есть болды. Чем дольше мазок габитрич тем будет информативнее да да мынаны сразу тонкий слой кеуіп кетеді сондықтан сразу спиртпен фиксация жасау керек болды осылай тұра береді кейін лабораторияға направление жазасыздар фамилия больного клинический диагноз пол возраст барлығы біздің поликлиниканікі қайда и мына жерге одан кейін пап тест деп жазыңыздар когда спиртпен фиксация жасады екен бұл метод окраска папа николау болады сондықтан пап тест деп жаза берсеңіздер болады мысалға міне направление осында мына жерге диспансерің учетте тұр қай жерінде алынды барды и пап тест деп мына жерге жазу керек сонда біз білеміз лабораторияда бұл ауада фиксировать етілген емес былай ал спиртпен фиксация жасалды сондықтан бұның окраскасы папа николау окраскама кетеді түсіндіңіздер ғой сондықтан бұның качествосы өте жоғары так сұрақтарыңыз бар ма енді контейнер туралы контейнер бұл былай мынау кепті ма спиртпен фиксация жасады кепті болды міне қараңыз все бес минутта кебеді ал одан кейін контейнер тура бұрынғыдай болады мынаны қалай жіберіп жатырыңыздар направление аласыздар жазасыздар направление ішіне орайсыздар осылай жібереді ғой дұрыс па да все ешқандай проблема жоқ уже фиксирован спирту спиртте фиксация жасалды ал кепкеннен кейін транспортировка как обычно все болды міне түсіндіңдер обычно бірінші мазок алғанда сразу спиртпен фиксация жасау керек түсіндіңіздер ма направлениеға міндетті да олар жазу керек пап николау деп ничем не отличается да направлениеге пап тест деп жазыңыздар пап тест жазсаңыздар міне уже спиртпен фиксация да кепті мынау да кепті біз білмейміз қайсы екенін сондықтан тағы да көрсетемін дәрігер мынандай мазок болмайды міне қараңыздар мына мазокты қараңыз и мына мазоктарды қараңыз стекломен наводить еткен сондықтан не обязательно бір екеу болса екеуі жібере беріңіздер түсіндіңіздер ғой екі стекло болса бір направление екі стекло алдық деп жібере беріңіздер біз екі стеклоны да қараймыз сондықтан не обязательно біреу деген жоқ ограничение мысалы екеуін жасадыңыздар ма жібере беріңіздер қалуыңызды тағы біреу жасаңыз соның ішінен екеуін жібере беріңіздер ал мысалға қараңыздар мына мен мынаны салыстырыңыз мына видеоны көрсетіңіз енді разница көрдіңіздер ғой мынада информативный болады чем мынада сондықтан тағы да бір рет көрсетемін материалды мысалы кожа болсын эндоскопия болсын любой материалды алған кезде біз мына мысалға видеода көрсетіңіз материал алдық па міне и бірін бірімен все болды жетеді осы бізге сразу спирт болды міне спиртте тұрды бір бес минут тұрса бұл кебеді а бес минуттан кейін уже фамилиясын жазасыздар да направлениесін орап жібере бересіздер міне қазір көресіз бес минутта кебеді уже мыналар спиртпен кеуіп қалды
Так, қандай сұрақтарыңыз бар? Так, енді қазір біз біздің көмекшіміз материалды алып, содан мазок жасап жатыр. Асықпаңыз, аха, дұрыс. Дұрыс, осылай. Енді біз бұны спиртті фиксировать жасаймыз. Посильнее, посильнее еще. Спирты тогда сразу же. Да, не жалей. Все, болды. Все, на жерге қойыңыз, болды. Сондықтан мына, ал енді қараңыз. Мына мен мынаны салыстыруға бола ма? Өйткені мына тонкий. Бұда диагностика жақсы болады. Сондықтан бұны біз папникаломен красдейміз. Ал мынау воздухта фиксирлігінде, мынандай Романовский дейміздің қап-қара болады да. Ал мынау, мынандай пап тестін красып етті, мынада клеткалар өзінен сақталып қалды, ядрасы. Түсіндіңіз ба? Мұзлай алмай бізде. Ау? Мұзлай алмай.